Hakikattin alda spanına inalıp, şındıktın şıngınan ğulamadı. Ne jazsa da jurtka bolsın dep, Buxara men biliktin arasına altın köpür saludı maksat tuttu. Bul minezdemenin barlığı Töl Arnanın talantlı tülegi Jasulan Kojekovke karatılıp aytılgan. Kelesi bene sujet, kağazın jastık etip, jüzden jürik mıngnan tulpar atangan jurnalist şaylı bolmaq. Nazar audaramız. Jaslan Gaynesh'la 1969-жылы Қазан айының 30-ында Құрманғаз ауданы Сүйіндік ауылында дүниеге келген. Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетін, сондай-ақ Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетін тәмамдаған. Еңбек жолын 1989-жылы Атырау облыстық телерадио компаниясында редакторлықтан бастап, кейін телекомментатор болған. Ол саналы ғұмырын отандық бұқаралық ақпарат құралдарының дамуына арнаған танымал тілші. Қаламы жүйрік, сөзі өткір тұлға ел мұңын мұңдап жоғын жоқтаған журналист қай тақырыпты қаузап жазса да айтар ойы халықпен үндес жатты. Барлығында да журналист болып істеді ғой. Енді журналист болғанда өмірдегі шындықты жазды тек қана. Өмірдің қысқа болды ғой, бірақ қысқа болғанмен өмірі жақсы өтті. Елім деп, ағайын деп өмір сүрді енді. Адамға істеген жақсылықтар енді көп қой. Енді ол балалардың барлығының аяқтанып, аяқтың тік тұрып кетуге оның көмегі сол жасаның арқасы ғой. Енді әкесі кеткеннен кейін осы үйдің бір үлкен қазайыны сол жасаңға ақылдасып ағалары, інілері де барлығы да сол жұмыс істесе де, оқыса да барлығына да соның жасаңның сылтеуі мен жасаңның есіменен қылшымыз не істесек те әйтеуір көйлек киім алуға ақылдаспайтын болармыз, қалғанның бәріне сол Жәкен. Жәкен біледі ғой, Жәкенге айттыңдар ма, Жәслан біледі ғой деп отырасың енді. Жаслан Көжеков хабар агенттігінің Атырау облысы бойынша меншікті тілшісі. 1999-2000 жылдары Атырау телерадио компаниясының басшысы қызметін атқарған. Кейін облыс әкімінің кеңесшісі, Атырау мұнай өңдеу зауытының баспасөз қызметінің жетекшісі болды. Атырау Today газеті мен Атырау News ақпараттық порталының негізін салушы. Сонымен қатар Ақжайық газетінде бірнеше жыл еңбек еткен. Нұр Сұлтан қаласында халықаралық ақпарат агенттіктерінде қызметте болды. Қаламы қарынды журналист ретінде қаланың экологиялық жағдайын тиісті орындарға жеткізген, сондай-ақ күрмеуі қиын мәселелерді мінберге шығарып, шешілу жолына шынайы атсалысқан. Әріптестері оны журналистикада атаңызға айналған тілшілерінің бірі деп біледі. Жаслан еңбекқор, жаңағы қазіргінің тілімен айтқанда креативті ойлай білетін, былай отырады да бірдеңе жазып отырады да ойына ой түсіп кетіп, соны тек қағазға түсіреді жаңағы. Сосын сценарийге қосады. Сол бойынша хабар дайындайды. Жаңағы ол экология мәселесі, мынау не шетелдік жұмысшылардың бізге келіп, мынау теңгезде жұмыс жасап жатқан жұмысшылардың ахуалы, мынау Шалғай ауылдардағы әлеуметтік мәселелер, сол сияқты мынау біздің сол 90-шы жылдардың бас кезінде орта шеніне қарай мынау мемлекет мүлкін мемлекет иелігінен алу, жекешелендіру науқаны басталғанда сол біраз жұмыстарды жасауға, халыққа үгіт насихат жұмысын жүргізуге Жаслан кәдімгі бір адамдай атсалысқан азаматтың бірі. Жаслан Көжеков 2010 жылы Соғыс және бейбітшілік институтының адам құқығы саласында тағайындаған беделді сыйлығына ие болған. Өнегелі өмірінде абыройлы қызмет атқарған ол салмақты салиқалы пікірімен қайталанбас тұлғаға айналды. Қазақ руханиятына өлшеусіз үлес қосқан Жаслан Көжековтің досқа адал, кішіге қамқор болған азаматтық болмысы бір төбе еді дейді замандастары. Жаслан бұл болмысымен журналистте барлық мысалы журналистикаға араласып жүрген адам жалпы тілші боламын деген адамға түсінік тілмен айтқанда керекті қабілеттің бәрі бар. Ол ешқандай күй таңдамай жазатын журналист, оған бәрі бір. Ол жаңағы шыны керек тамақ ішіп отырып та оның ол кезде диктофон жаңа шығып жатқан кез, басқа көп құралдар жоқ қой. Соны болмаса мына ненің ол кезде әлгі үй телефоны соның құлағына мініп алып, ол қалайда егер бір нәрсені ойына алса оны қалайда жеріне жеткізетін еді. Достыққа адалдығы ол үстіндегі соңғы көйлегі болса да шешіп беріп жіберетіндей сақилығы болды. Сосын ол жаңағы өзінікін қалай беріп жүр, кісінікінді оқып анау мынауды қиналып жатпайтын, қандай үлесі соны алып жүре беретін. Себебі елдің бәрін солай өзі сияқты болып ойлайтын еді. Мақтауға қалғанда мысалы ол 29 жасында мына осы облыстық телерадио компанияға председатель болып кетті.
Жаслан Қайнешұлы қай жұмысты да жауапкершілікпен атқара жүріп, шығармашылық ізденісті ешқашан тоқтатқан емес. Ол елдік, ұлттық, қоғамдық проблемалардан бастап, өмірдің түрлі салаларындағы сан алуан түйткілдерге дейін жазып, адам жанының қыртыс қатпарларына дейін үңіле білді. Қарапайым халық нені талап етсе, соны қалайда орындауға барын салатын, өз ісіне шынайы берілген шыншыл жан еді. Сәуірбектен Дастан, Нұрислам Құмар, Атырау телеарнасы.